Бәріне сәлем сәлем достар, сіздермен мен бүгін Беко Геймер арнасы. Бүгін біз Майнкрафтта құпия жерімізді көрсететін боламыз. Ал ендеше біз кеттік. Иә, мінекей достар, біз оралдық. Міне, мынау менің ағаш үйім, анау бауырымның несі, короче, інімнің ағаш үйі. Міне, әдемі бұл. Выживанияда салдық, негізі шамасын творческийден алдық достар. Мынау біздің қолдан салған неміз. Бұны қанша жыл болды екен? Қанша жыл? 5 жыл болды мынаны істегенімізге, короче, достар. Ал біз ал қазір мен құпия жерімді көрсететін боламын. Ал мен аз ғана стопқа отыратын боламын. Кешіріңіздер достар, біз оралдық, иә. Достар, мен 5 жыл деп ойлап қалдым. Не, айтып жібердім достар, негізінде біз 5 жыл емес. Не, қанша жыл еді? Иә, 5 ай болды екен. Иә, 5 ай. Көрдіңіздер ме, мынандай не жасадық, построить еттік. Бұл жасау өте қиын болды ішінен. Бәрінен міне көрдіңіз, құдық. Бұл құдық екі. Иә, достар, осындай, короче, достар, міне. Міне осындай, осындай әдемі, осындай ана жақта портал тұр. Оны көрсеткен жоқпын. Міне мынау біздің аз ғана пешіміз, міне. Құпия жеріміз бұл деген. Мына пеш қой жалынап отыратын, анау мынау. Ал мынау деген пеш, печка, анау деген тамақ пісіретін. Міне, ал мынау біздің сундук. Ал мынау біздің тағы бір секретный жеріміз. Міне достар, осындай. Мынаның бәріміз өзіміз таптық. Міне, 17 алтын, ана порталдан келдім. А міне 13, максималды жинағаным 13 екен достар, тек қана 13 емес, мына тағы тауарлар бар, бірақ ал мынау ең соңғы. Міне көрдіңіздер ма достар, әдемі үй шықты. Бұл жерде тек қана бір нәрсе істейміз, короче, достар. Ол бар кезде негізі бассейн істейін деп жатқан едік, автобассейн, бассейн, бірақ оны не, мына үйге келмей қалды, далада келеді екен. Ол еще кең, мына тар, қазайын деп жатсақ, оған көп уақыт, көп не уақыт кетеді достар. Иә, сондықтан кешіріңіздер, осылай істедік қолымыздан келгенше. Ал мен баяғы жеріме оралдым. Иә, достар, мінекей оралдық біз. Міне мынау біздің мусорымыз, ішінде зат қалған жоқ, жоғалып кетеді ғой енді. Міне мына лақтырсақ, ох, жаңа крипер өлтіріп едім. Крипер, опа, негізі керек еді, ладно. Ал мынау біздің қоңыраушамыз, короче, друзья ойнағанда не болды, кім келді екен деп білдіріп тұрады. Міне мынандай не, ал мынау дымда секретный жер жоқ. Ал мынау біздің неміз, короче, мынау інімнің футболы, дым жоқ ішінде, сундуктан басқа. Міне інімнің футболы екен, мынау кішкентай футболы, міне ішінде дым жоқ. Өзім інім бір нәрсе қыламын дейді, білмедім не қылатынын достар. Короче, смело лайктарыңызды басып, каналға, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар достар. Мынау досым, мына інім екеуміздің төсегіміз. Ал мынау осындай, короче, иә, осындай мынау оның киімдері, көгі менікі. Ал мынау біздің огород. Міне огород, мынау біздің огород. Мынау картоп огород, мынау қарбыз огород, мынау бидай, анау да бидай. Ана жер келмей қалыпты. О, достар, анау портал, короче, портал қаяқта десеңіздер, портал міне мына жақта. Не бұзбай ақ қояйық, жауып тастадым, інім қорқады сол. Иә, короче, міне мына жерде охота, андай далада қоңғызы келсе осындай не болып қалады. Мен сондай немі. Ал мынау біздің садақ ататын жер. Садақ ататын жер, міне осылай істейміз. Былай ататын жер, бұл жер. Мынаны кеше жасадық, по-моему, иә, кеше сияқты. Ал ана үйдің екінші этажына шығайық, достар. Ал анау біздің ағаш үйді кейін көрсетеміз. Бұның бәрін досым, мә, інім екеуміз істедік, досым деймін. Видимо, жүр, прикинь. Жоқ, елестеп кетті, достар, кешіріңіздер. Міне, мынау біздің неміз, короче, ана тамақ салатын жер. Мынау лапша дей ма, білмеймін, басып қалып едім, ішіп қалдым. Лапша дей ма, бір нәрсе. Ал мынау біздің кайфуя, жайран, кайфуя деп жүре жүре. Осындай, короче, мынау менікі, мынау інімдікі, қасында отырады, рахат. Достар, короче, торт. Оппа. Ал енді біз деген ағаш үйімізді көрсететін боламыз, достар. Ағаш үй дегенде талдан салған ағаш. Мынаны порталдан алдым, порталды соны бұзып едім. Міне, ағаш менікі мынау. Кішкентай, өзіме ұнайды кішкентайлар, иә. Ана үйде бар, міне. Ал інімдікі дәу, конечно. Міне, дәу. Ал ана мынау телевизор, інімнің телевизоры өзі. Осындай телевизор. Ал мынау баннер сондай өзінің. Ал мынау осындай, короче. Ал мынау біздің інімнің төсегі. Ал мынау ілгіші. Ілгішке алмазный меч қойып қойған, білмедім оны. Ал міне, осындай, короче. Достар, лайк басыңыздар. Иә, достар, короче, лайк басыңыздар. Міне, менің скинім күшті. Комментарий жазып жіберіңіздер. Кім баяғы скин жақсы ма, немесе осы скин жақсы ма? Менің ойымша, осы скин жақсы екен. Осы скин жақсы. Міне, осындай әдемі скин болып тұр. Ал, достар, біз сендермен болған Беко Геймер арнасы. Сендермен қауыша келесіде қауышатын боламыз. Ал сау.